Барлықтарыңызға сәлем достар, каналыма қош келіңіздер. Бүгін сіздерге келе жатқан жылан жылына жылан салатының жасалу жолын ұсынамын. Қорқынышты болғанымен өте дәмді болып шығады. Дастарханыңыздың сәнін ашатын, дәмі тіл үйіретін салатты сіздер жасап көріңіз. Келе жатқан жылан жылы жайлы жылы болсын. Оңай жасалады, жылдам дайындалады. Бұл салат менің отбасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Осы видео қызық болса соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға ұсақтап туралған сәбізді саламыз. Ұсақтап туралған картопты саламыз. Сонан соң шұжықты саламыз. Жұмыртқаны саламыз. Үккіштің ұсақ жағынан өткізілген ірімшікті саламыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Сонан соң майонезді саламыз. Менің каналымда үй жағдайында жасалған майонездің жасалу жолы бар, қарап көріңіздер. Келесі кезекте барлығын жақсылап араластырамыз. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар, алда бұйырса көптеген тағамдардың жасалу жолдарын салатын боламын. Енді жыланның пішіні еркін тұратындай үлкені саламыз. Сонан соң салатты жыланның ирелеңдеп тұрған пішініне ұқсатып саламыз. Салатты бас жағына көбірек саламыз, төменге қарай азайта береміз. Мінекей барлығын салып дайындап алдым. Енді пішінін барынша жыланға ұқсатуға тырысамыз. Төмен жақтан бастаймыз, сонда оңай болады. Менің каналымда басқа да салаттардың жасалу жолдары бар, қарап көріңіздер. Келе жатқан жаңа жыл, жылан жылы, берекелі жыл болсын. Қаласаңыз пішінін өзгертіп жасауға болады. Сонан соң ақырындап барлық жерін тегістеп шығамыз. Осы кезде ыдысымызды артық заттардан тазалап сүртіп аламыз. Қазір біз бетін әсемдегенде тазалау қиынға соғады. Араларында ақырындап сүртіп аламыз. Ендігі кезекте тұздалған қиярды барынша жұқалап кесеміз. Сонан соң тағы да 4 бөлікке бөлеміз. Тұздалған қияр неғұрлым жұқа болса, соғұрлым салатымызды әсемдеуге әдемі болып шығады, әрі оңай жасалады. Тұздалған қиярды салатымыздың төменгі жағынан бастап барлық жерін жабатындай етіп қойып шығамыз. Тұздалған қиярды қоятын кезде пышақты немесе шанышқыны пайдалансаңыздар оңай болады. Менің каналымда басқа да салаттардың жасалу жолдары бар, қарап көріңіздер. Келесі кезекте зәйтүнді видеодағыдай жұқалап кесіп аламыз. Зәйтүнмен жылан салатының көздерін, мұрнын және үстін әсемдеп шығамыз. Қаласаңыз зәйтүннің ортасынан бөлмей дөңгелек қылып әсемдесеңіздер болады. Қаласаңыз әртүрлі қылып әсемдеңіз. Көзіне, мұрнына зәйтүнді пайдаландым. Тіліне піскен сәбізді жұқалап кесіп дайындап алдым. Мінекей достар, жылан жылына арналған жылан салатымыз дайын. Өте дәмді болып шығады, оңай жасалады. Қаласаңыз салат жапырағымен немесе аскөкпен әсемдесеңіздер де болады. Менің отбасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Дастарханыңыздың сәнін ашатын, дәмі тіл үйіретін салатты сіздер жасап көріңіз. Осы видео ұнаса достар, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ақшолпан.